Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар? Көңілдеріңіз қалай? Жақсы. Маған да, саған да, сіздерге де, яғни сәл. Олай болса, сабағымызды бастайық. Көңіл-күйлеріңіз керемет қой, иә? Иә. Кімнің көңіл-күйі қандай? Керемет. Сабаққа дайынбыз ба? Иә. Біргеміз ба? Біргеміз. Дайынбыз ба? Иә. Біз әрдайым дайынбыз. Дайынбыз ба? Иә. Болса алға. Алға. Керемет. Так, балалар, сабағымыздың тақырыбын анықтау мақсатында қарайық. Өздеріңіз байқап отырсыздар, жаңағыда топқа бөлініп отырған кезде әртүрлі белгілерді көрдіңіздер. Бұл ненің белгісі деп ойлайсыздар? Әлеуметтік желі. Олай болса, күннің жадын жаза қойыңыздар. Мамырдың 18-і әлеуметтік желілер технологияның жетістігі. Бүгінгі біздің сабағымыздың негізгі тақырыбын жаңа анықтадық. Әлеуметтік желілер технология жетістігі. Сабағымыздың негізгі мақсатына оралайық. Көңіл аударыңыздар. Бүгінгі біздің сабағымыздың мақсаты әртүрлі жанрдағы мәтіндерді жазу үшін құрылымын ескере отырып, қарапайым жоспар құру, яғни жарнама жазуды үйрену. Екінші біздің мақсатымыз тыныс белгілер түрлерін түсіну, оларды дұрыс қолдану. Түсінікті ғой, иә? Енді сабағымызды ары қарай ашу үшін назар аударыңыздар, келесі видео роликке. Сіз күнделікті өмірде әлеуметтік желіге қанша сағат уақытыңызды жұмсайсыз? Таңертең ұйқыдан тұра сала смартфоннан бүкіл әлемдегі жаңалықтарды көре аласыз. Кімнен хат келді, достарым қандай суреттер салды, әріптестерім қай жерде демалып жүр, және көршім қандай тамақ істегені туралы ақпаратты бірнеше секундта білесіз. Сәлем, бұл қазір арнасы. Қазір мен сіздерге өміріміздің ажырамас бөлігіне айналған әлеуметтік желілер туралы айтамын. Технология әлемінде болып жатқан жаңалықтардан хабардар болу үшін арнамызға тіркеліп қоңырауды басыңыз. Жаңа бейнероликтерді жібермей көріңіз. Сонымен, әлеуметтік желінің пайда болу тарихына көз жүгіртейік. 1995 жылы ақш азаматы Энди Конрад classmates.com сайтын жасайды. Бұл сайтқа кез келген адам тіркеліп, өзінің таныс достарын, туыстарын тауып алуға мүмкіндік алды. Алғашында сайт сұранысқа ие болмады, бірақ уақыт өте келе тіркелушілердің саны арта түсті. 1996 жылы Тель-Авивтің жоғары сыныптың 4 оқушысы хабарландырулармен алмасатын интернет пейджер ойлап тапты. Оған ICQ деген ат берілді. Оған қызығушылықтың артқаны сонша мыңдаған адамдар тіркеле бастады. 2 жылдан кейін ICQ-да американдық корпорация $407 миллион сатып алды. Мектеп оқушылары бір сәтте миллионер болып шыға келді. 1999 жылы Life Journal сайты пайда болды. Ерекшелігі, мұнда адамдар өздерінің жеке блогтар мен күнделіктерін жүргізуге мүмкіндік алды. Оны ойлап табушы американдық Брэд Фицпатрик болды. Сайтта адамдар қауымдастықтар құрып, бұл жерге басқаларды шақыра алды. 2003 жыл интернет кеңістігінде тағы бір әлеуметтік желі пайда болды. Ол шыға салысымен бүкіл әлемді жаулауға тырысты. Оның атауы MySpace. Бұл жерде де адамдар жаңа достарды қабылдауға және қауымдастықтар жасауға ие болды. Ең бастысы, сыртқы ресурстардағы ақпараттармен бөлісуге мүмкіндік туды. Енді адамдар бейнеролик және өлеңдермен бөлісе алды. Әсіресе бұл әлеуметтік желі әлемдік жұлдыздарға қатты ұнады. Олар өздерінің туындыларын жарнамалай бастады. Ал кез келген жанкүйер өзінің ұнатқан жұлдызына хат жазуға мүмкіндік алды. Бірақ бұл сайттың алдыңғы шекте Ақпаратты тыңдап алдық, иә балалар? Енді бірінші тапсырмаға назар аударыңыздар. Біздің тапсырмамызда көрсетілген бейнесюжеттен алған ақпаратты қорытып, тыныс белгілерін дұрыс қолдана отырып, тапсырмаларды орындайды. Яғни, бірінші топ екі жақты күнделік әдісі арқылы жаңағы ақпараттың жақсы жағы мен оның кемшіліктерін жазасыздар. Екінші топ кластер арқылы көрсетесіздер ақпаратты. Үшінші топқа диаграмма сұрасыз. Енді балалар тапсырмамыздың дескрипторіне назар аударыңыздар. Ең алдымен сіздер ақпаратты қабылдайсыздар, топта талқылайсыздар, өз ойларыңды топта ашық айта аласыздар және тыныс белгілерін дұрыс қолданасыздар. Олай болса, уақыт кетті. Алдарыңыздағы қағаздарды алайық және де өз топтарыңызда
болған бізде 3-ші топ оқушыларына сөз кезегін берейік. WhatsApp тобын ортаға шақырамыз. Бұл диаграмма бірінші бұл Facebook әлеуметтік желіде танымал болып кетті. Онда көптеген адамдар көп отырады, бірақ ол кезде өте танымал болды. Екінші орында ол Instagram желісі. Онда да көп адамдар бір-бірімен сөйлеседі, қызықты нәрселер жүргізеді. Үшінші орында ол Telegram. Олда да бір-бірімен хабарлама жіберісіп отырады. Ал төртінші орында ол WhatsApp. Онда видео хабарлама жіберісіп және қызықты нәрселер жіберуге болады. Рахмет, өте жарайсың. Келіңіздер. Кім сөйлейді? Сіздерге кластер беруге болады, иә? 1996 жылы ICT программасы шықты. 1994 жылы MySpace.com программасы шыққан. 2004 жылы Facebook программасын ойлап шыққан. 2003 жылы Live Journal шықты. Ал, рахмет. Тамаша. Бір шықты келеміз. Телефонның жақсы және жаманы. 2003 жылы MySpace сайты ашылды. Онда ақпараттармен бөлісуге болады. Сайттар арқылы біз өзге адамдармен, жақындарымызбен, достарымызбен сөйлесе аламыз. Ата-анамызға телефон арқылы звондай аламыз, соға аламыз. Және сайт арқылы біз ақша таба аламыз. Ақша табуға болады. Жаман жақтары кейбір сайттарда жаман адамдар болуы мүмкін. Біздің жеке мәліметімізді алуы мүмкін. Көп бос уақытымыз кетеді. Тамаша, өте керемет. Өте керемет. Олай болса, балалар бір-біріңізге бағалап жіберейік, иә? Аят, мысалы сен кімді бағалап едің? Мен Дәулетті бағалап едім. Ол диаграмманы жасайды. Кімді баға береді? Мен бірінші топтан сайдаға баға беремін. Ол жақсы және жаман жақтарын көрсетеді. Кәусар, айта ғой. Мен бірінші топтан сайдаға беремін. Ол жақсысын өді. Тамаша, өте керемет. Түсінікті болды ғой, иә? Олай болса, балалар екінші тапсырмамызға назар аударыңыздар. Екінші тапсырмамызға назар аударайық. Біздер қазір кітаптың 213 бетін ашамыз, иә? Сол жердегі тапсырманы орындайтын боламыз. Әлеуметтік желінің жетістіктері мен артықшылықтары туралы жарнама құрастыру. Яғни жарнамада сіз өзіңіздің тобыңызда берілген әлеуметтік желінің артықшылықтары туралы айтасыздар. Немесе оның кемшіліктері туралы. Не туралы айтасыздар? Әлеуметтік желінің сипаты мен ерекшелігі, пайдасы, бағасы, жеңілдіктері, желі туралы мәліметтердегі жарнамаға сай безендіру, әлеуметтік желі ұсынған фирманың менеджері болып сөйлеу, яғни лидер болып сөйлей білу, оның ішінде тыныс белгілерін өте жақсы қолдану. Дескрипторға келетін болсақ, әлеуметтік желінің сипаттарын жазады, оған 2 балл беріледі, жарнамаға сай безендіреді, менеджер болып сөйлейді, тыныс белгілерін дұрыс қолданады. Кітабымыздағы тапсырмаға қарайық, және де әрбір өз тобындағы әлеуметтік желі туралы жақсы ақпараттарды жазатын боламыз. Тезден, 1 минут уақыт кезете қояйық. Бірінші топ оқушылары бірінші оқты, олай болса Ленарға сөз кезегін берейік. Ленар? Бұл уақытта әлеуметтік желі өз алдына дамып тұрады. Көптеген әлеуметтік желілер пайда болды.
Жоқ, оның жақсы жақтары мен жаман жағы болады. Мысалы, бұл арқылы желі арқылы адамдар танысады, өнерін көрсетеді. Бірақ жаман жағы да бар. Онына ағымды насихаттар, сайттар қауіп төндіреді. Және бұл жеке ақпаратты желіге кетуі мүмкін. WhatsApp сипаттамасы бұл онлайн әлеуметтік приложение. Мұнда достарыңызбен онлайн сөйлесуге болады. Бұл приложениенің пайдасы артық іссіз құйып сөйлесуге болады. Бағасы менің ойымша онлайн 8, ал жеңілдіктері бұрынғыдай сөзге керек емес. Осы әлеуметтік приложениемен онлайн сөйлесуге болады. Менеджер ретінде біздің әлеуметтік желінің ұстанымы, яғни WhatsApp желісі. Бұл балалар үшін қауіпсіз деп ойлаймын. Қазіргі таңда ең танымал желі Instagram болып табылады. Instagramның қандай пайдасы бар? Біріншіден, достармен немесе туыстармен араласуға болады. Екіншіден, әлемнің түрлі жаңалықтарымен хабарда боласың. Үшіншіден, Instagram программасы арқылы ақша табуға да болады. Қазіргі таңда Қазақстанның 70% адамдары Instagram желісін қолданады. Ал балалар, жаңадан бері біздер әлеуметтік желінің пайдасы туралы, оның артықшылықтары туралы, оның біздің өміріміздің ажырамас бір бөлшегі екендігін айтып келе жатырмыз, иә? Және сол барысында тапсырмалар орындау кезінде біз тыныс белгілерді дұрыс қолдануды үйрендік. Алдыңғы сабақтардан бері манағыдай сіздер өздеріңізге сөйлесу арқылы, немесе ата-аналарыңызбен сөйлесу кезінде манағы тыныс белгілерді дұрыс қолдану туралы үнемі естеріңізде сақтаңыздар. Қазіргі сонымен қатар біздің тақырыбымыз әлеуметтік желілер қазіргі өмірде біздің өміріміздің бір бөлшегі. Кез келген уақытта біз үйден шықпай-ақ өзіміздің баратын жерімізге деген билетімізді болсын, тамағымызды болсын, сонымен қатар өзімізге ұнайтын киімді үйде отырып-ақ әлеуметтік желі арқылы, яғни өздеріңіздің ұялы телефондарыңыздан ала аласыздар. Бұл біз үшін жақсы ма? Өте тиімді, уақытты үнемдейсіздер және де өзіңізге ұнайтын нәрсені бірінші болып алуға мүмкіндік бар. Олай болса, олар келесі тапсырмаға кезекпелік әр топтан бір-бір оқушыдан шыға қойыңыздар. Ал 5 қадам әдісін білесіздер, сіздерге таныс әдіс. Әр қадам сайын бір сұраққа жауап бересіздер. Өтір. Тыныс белгісін көрсет. Негізгі сипаты қандай? Сипаты оның үтір ол әрбір мәтіндерде жүретін қадам. Қай жерде қолданылады? Сөйлемдерде, мәтіндерде және тағы да басқа жерлерде қолданылады. Бір мысал келтіреміз. Мысалы, Гүлназ, Жанел, Саида, олар менің сыныптастарым. Тұрсақ. Белгі туралы өз ойың? Үтір ол сөйлемдердің қозғалысына ие болады. Ал нүктеге кезек берейік. Тыныс белгісін көрсет. Негізгі сипаты қандай? Нүкте белгісі әр жерде өз хабарландыруларды сипаттауға болады. Қай жерде қолданылады? Мысалы, әрбір кезде өз ойыңды көрсеткен кезде бір мысал. Мысалы, ертең мен мектепке келемін. Белгі туралы өз ойың? Нүкте белгісі өте көп қолданылатын белгі. Рахмет. Кестесіне. Сұрақ белгісі. Тыныс белгісін көрсет. Негізгі сипаты қандай? Негізгі сипаты сұрақ қойғанда сөйлемнің соңында тұратын белгі. Қай жерде қолданылады? Сұраулы сөйлемдердің соңында. Бір мысал. Мысалы, досымызға айтамыз, Марат, бүгін сен далаға шығасың.
Белгі туралы өз тұжырымын. Менің ойымша, сұрақ белгісі ол ең маңызды белгі болып табылады. Бір кезде далада амандассақ та сұраулы сөйлеммен амандасамыз. Ал балалар, жаңадан бері біздер айтып жатқан ақпараттарды қорыту мақсатында, сіздердің сабақты қалай түсінгендіктерін бағалау мақсатында сиқырлы поезд ойынына кезек берейік, иә? Ең алғаш пайда болған әлеуметтік желі қайсысы? Дұрыс па өзі? TikTok желісінде тек жазады. Дұрыс па? WhatsApp желісінде видео байланыс жоқ. Құттықтаймын, екінші ойынға өттіңіздер. Қараңыздар балалар, леп белгісі қашан қойылады? Қалай? Жауабын алу мақсатында қойылатын сөйлем. Қандай сөйлем? Бірыңғай мүшелердің арасына қандай белгі қойылады? WhatsApp желісінде көбінде қандай іс-әрекетті орындаймыз? Нүкте қай кезде қойылады?